Раушан, қалайсың? Жақсы. Раушан, қазір Айбек келеді ғой жұмысқа. Иә. Сен соған қысқа әңгіме айтып берсең. Айбек келген кезде сен былай айтасың. Айбек, қараш, Лалагүл бүгін сондай әппәдем болып келді дейсің. Сосын ол тұрады да айтады. Мә, Лалагүл, сен бүгін сондай әдемі болып кеттің ғой дейді. Сосын маған келеді де айтады. Мен айтамын оған. Айбек бүгін кинотеатрда күшті кино жүріп жатыр деймін. Сосын ол тұрады да айтады. Онда бүгін екеуміз киноға барайық дейді. Қалай күшті ғой, ә? Сен соны айтып қайтсай? Кімге айтам? Кімге дегенде қарасаң, күшті деп түсіндіріп беремін, ә? Қара. Айбек қазір жұмысқа келеді. Сен тұрасың да, мен саған айтып жатырмын ғой. Сен Айбекке айтасың. Айбек, Лалагүл бүгін сондай әппәдемі олып келіпті дейсің. Сосын ол тұрады да айтады, Лалагүл, сен шынымен де әдемі олып кеттің ғой дейді. Сосын мен тұрамын да айтамын, Айбек бүгін кинотеатрда күшті кинолар жүріп жатыр деймін. Сосын ол тұрады да айтады, онда бүгін киноға барайық дейді. Күшті емес па, да? Сен түсіндіріп айтып келсей. Қашан айтамын? Қазір Айбек жұмысқа келеді ғой. Сол кезде сен айтасың, Айбек, Лалагүл жұмысқа әдемі болып келіпті ғой дейсің. Дұрыстап тыңдап алшы, мен саған айтам, сен Айбекке айтасың. Түсіндің ба? Қалай? Қалай? Қазір Айбек жұмысқа келеді. Сен тұрасың да айтасың, Айбек, қараш, Лалагүл сондай әдемі болып кетті дейсің. Сосын Айбек маған келеді, Лалагүл, сен сондай әдемі болып кеттісің ғой дейді. Сосын мен тұрамын да айтамын, Айбек бүгін кинотеатрда күшті кинолар жүріп жатыр екен деймін. Сосын ол тұрады да айтады, маған киноға кеттік дейді. Сөйтіп айтып қайтсайшы, қазір Айбек келеді ғой, тоқтатып айт соған. Қандай киноға барасыңдар? Дұрыстап тыңдайсың ба? Мен саған айтам, сен Айбекке айтасың. Айбек маған жоқ. Ешкімге айтпайды. Жоламаш маған, а? Бара берші, бар жолың болсын. Ақ жол айналайын. Лалагүл. Не? Айбекке айттым. Шынымен ба? Иә. Нағыл деп? Мені киноға шақырды. Раушана. Айбек.